YouTube-тағы онлайн трансляция кезінде миллиардер Мина Чиб енгізілген доңызды көпшілікке көрсеткен. Құрылғының көлемі тыйындай ғана, диаметрі небәрі 8 мм. Доңыз бір затты іскегенде құрылғы белгі беріп, тұмсығы тиген сайын ми имплантында импульстер тіркеліп отырады екен. Өнертапқыштың айтуынша, бұл болашақта адамның күрделі неврологиялық ауруларын емдеуге мүмкіндік береді. Айта кеткен жөн, 2016 жылы Илон Маск негізін қалаған Neuralink компаниясы миды чипте жобасымен айналысып жүр. Миллиардер құрылғыны адам мина орналастыруға биыл рұқсат алуды көздеп отыр. Бұл құрылғының бірнеше функциясы бар. Ол адамның дене қызуы мен температурасын өлшеп отырады. Сөйтіп, мида чипі бар кісінің денсаулығын бақылап, жүрек ұстамасы немесе инсульт жайы ескертіп отырады. Мұны миыңыздың ішіндегі мобильді телефон деуге болады, дейді Neuralink компаниясының негізін қалаушы Илон Маск. Құрметті көрермен, сіз бұған қалай қарайсыз? Пікірлеріңізді төменге жазып қалдырыңыздар. Назарларыңызға мың алғыс. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.